Америкалық репортер Джеймс Фоулидің басын кескен содыр британдық азамат болуы мүмкін. Ұлыбританияның сыртқы істер министрі Филип Хэммонд осылай деп мәлімдеді. Кеше тараған бейне жазбада бетперде киген бас кесер лондықтарға тән акцентпен сөйлеген. Корольдік билігі британдықтардың Сирия мен Ирактағы жихадшылардың жағында күресіп жүргеніне алаңдаулы. Ал ақштың мемлекеттік департаменті өзге елде кепілде жүрген азаматтарын тауып босатуға бар күш жұмсалатынын мәлімдеді. Бұл мақсатта әскери дипломатиялық барлау әдістері қолданылып жатыр. Ирактағы радикалдар тұтқындағы Американың Time журналының репортері Стивен Сотлофтың да басын алуға дайын екенін мәлімдеп отыр.